Біз Қазақстанда, ежелгі қазақ жерінде өмір сүреміз. Қазақстан Еуразия кеңістігінің қақ ортасында орналасқан. Ежелден еркіндік аңсаған қазақ халқы, туған жерін түрлі жаулардан ерлікпен қорғап, армандаған тәуелсіздікке қол жеткізді. Жай қазақ жері бұл күнде 140-қа жуық ұлттар мен ұлыстардың 17 конфессияның басын қосып отыр. Дүниежүзілік соғыс жылдары кісіроны мекендейтін көптеген ұлттар мен ұлыстар Қазақстанға күштеп жер аударылды. Қиын қыстау шақта қазақ халқы оларға көмек қолын созып, қамқорлық танытты. 1991 жылы өз тәуелсіздігін жариялап, дербестікке ие болған Қазақстан еліміздің тұңғыш президенті, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басшылығымен өркендеу жолына түсіп, әлемдік қауымдастық көшіне жылдам ілесті. Жылы дүниеге келген Қазақстан халықтарының ассамблеясы рухани зияткерлік бағыттардың өміршең болуына ықпалдастық танытуда. Жаңа тарихи сананың қалыптасуына, оның өркендеу бағыттарын айқындауға және қазақстандық жаңа қоғам құру талаптарына сай келетін ортақ құндылықтар жүйесін орнықтыру жолында игілікті істер атқаруда. Біздің туымыз көк түсті. Зеңгір көктей ашық түс бейбітшіліктің белгісі. Сондай ақ татулық пен тұрақтылықтың, тыныштықтың нышаны. Күн тіршіліктің және сарқылмас қуаттың көзі. Ал күн астында қанат жайған қыран бүркіт тәуелсіз жас Қазақстанның әлемдік өркениетке құлаш ұрған ұмтылысының бейнесі. Тәуелсіздікке қол жеткізген күннен бастап, әлемдік қауымдастық төрінен лайықты орын алған Қазақстан халықаралық деңгейде көптеген жетістіктерге ие болды. Көк туын асқа көтерген қазақстандықтарды бұл күнде әлем жұртшылығы таниды. Шаңырақ астында тату тәтті өмір сүріп жатқан ұлттар мен ұлыстар, ортақ отанымыз Қазақстанның жарқын болашағы жолында бір кісідей жұмыла еңбек етуде. Жарасқан ұлттар мен ұлыстардың мекені Қазақстан этносаралық ынтымақтастықтың жарқын көрінісін паш етуде. Бейбітшілік пен тұрақтылық ел дамуының алғы шарты, қоғамдық тұтастандырудың негізгі күші, сондай-ақ өсіп өркендеудің басты кепілі. Азаматтық
қоғам, мәдени және діни сұхбаттар жарасымы отанымыздың ең басты құндылығы болып табылады. Халықаралық қауымдастық Қазақстанды өркениеттер тоғысындағы ел деп таниды. Бұл дегеніміз азаматтардың еркін таңдауы, олардың сенім нанымдарына, мәдениеті мен өмір салтына деген құрметтің салтанат құруы. Бәйтерек еліміздің басты символдарының біріне айналған. Аңыз бойынша тамырын тереңнен тартатын бұл көне мифологиялық алып бәйтеректің ақша бұлттан әр асып жатқан ұшар басын бақыт құсы, самұрық құс мекен етеді. Еліміздің жүрегі Астана бұл күнде барлық қазақстандықтардың мақтанышы. Жаңа дәуір 21-ші ғасырдың құрдасы Астана қаласы, тәуелсіз республикамыздың жарқын болашағының айғағы. Ел таңбамыздың ортасына, айналасына жарқ сәуле шашқан киіз үйдің шаңырағы бейнеленген. Ел таңбаның екі бүйіріне симметриялы түрде қос қанатты тұлпар бедерленген. Ортасында Қазақстан деп жазылған. Қазақстан біздің ортақ шаңырағымыз.